Елімізде жыл сайын адам саудасына қатысты 100-ден астам қылмыс анықталады. Құқық қорғау органдарының айтуынша құрбандардың басым бөлігі әйелдер мен жас қыздар және әрбір үшіншісі балалар. Осы ретте халықаралық даму агенттігі адам саудасы және оның болу себептері жайында жазылған арнайы әдістемелік құрал шығарды. Нұсқаулық арқылы өкілетті органдар мен үкіметтік емес ұйымдар ел тұрғындарына ақпарат беріп, қоғам арасындағы қылмыстық топтарға тосқауыл қоймақшы. Адам саудасының ұйымдасқан қылмыс топтарына өте үлкен бір кіріс көзі ретінде өршеленгендіктен оны тоқтату өте қиынға соғады. Құралдың өзгешелігі бұған дейінгі осы адам саудасының саласында қарсы іс-қимылды жүйелендіріп, бір ізге салып әзірленген